Мемлекеттік қызметкерлер төл мерекесі қарсаңында алға басу движение вперед қайырымлық акциясына қатысты. Бұқаралық жүгіру шарасы Абай алаңында бастау алып, Женіс алаңында түйінделді. Акция бір мезетте еліміздің түкпір-түкпірінде өткізілгендігін айта кеткен жөн. Жиналған қомақты қаражат науқас балалардың ем-домына жұмсалатын болады. Биыл еліміздегі мемлекеттік қызмет туралы заңның қабылданғанына 20 жыл, әрі 23 маусым мемлекеттік қызметкерлердің төл мерекесі. Мерейлі дата қарсаңында өңірімізде мәдени және спорттық шаралар көптеп ұйымдастырылған еді. Бұл жолы мемлекеттік қызметкерлер жексенбіні жақсылық жасауға арнады. Алға басу қайырымдылық акциясы бір мезетте Астана, Алматы қалалары мен барлық облыс орталықтарында өткізілді. Мемлекеттік қызмет бұл ең беделді қызмет болу керек. Міне осыған әрқайсымыз адал қызмет етіп, әр орнымызда осы жұмысымызды жақсы атқарсақ, бұл мемлекеттілігімізді нығайту, тәуелсіздігіміздің тұғырын берігету және экономикамызды дамытуға алып келіп соғады. Ең бастысы бұл денсаулығымызды сақтауымыз керек, сондықтан да дене шынықтырумен айналысуымыз керек. Бүгін мына Батыс Қазақстан облысы мемлекет қызмет департаментінің ұйытқы болуымен осындай облысымызда үлкен шара өткізіп жатыр. Ұйымдастырушыларға алғысымызды айтамыз. Абай алаңынан бастау алған бұқаралық жүгіру шарасы Женіс алаңында түйінделді. Акцияға атсалысқандар қатарында мемлекеттік қызметшілер ғана емес, олардың отбасы мүшелері де бар. Мәселен, салауатты өмір салтын ұстанған Куликовтар жанұясы спорттық отбасы аталымына ие болды. Здоровье нации это шаг. Ұлт денсаулығы мемлекет келешегі. Барлық қазақстандықтарды спортпен шұғылдануға және жақсылық жасауға шақырамыз. Мұндай қайырымдылық акциясын өтетін естігенде қуанып, бірден қатысуға шешім қабылдадық. Алдағы уақытта да дәстүрлі түрде өтеді деп сенемін. Жалпы бұқаралық жүгіру шарасына 700-ге жуық адам қатысты. Әрбір мемлекеттік қызметкер жарна төлеп, нәтижесінде 500 мың теңгеден астам қаражат жиналған. Қомақты қаржы енді дом қайырымдылық қорына аударылып, науқас балалардың ем-домына жұмсалатын болады. Еркебұлан Смадияров, Рүстем Ишанов, Нұртай Батырғали, Ақжайық телеарнасы.